Атырау мұнай өңдеу зауытында механикалық су тазарту қондырғылары іске қосылды. Жаңа кешен сағатына 1000 текше метр қалдық суды тазарталады. Бұған дейін кәсіпорын пайдаланатын судың көптігі, оны жинайтын бассейннің мұнай қалдықтарымен ластанып жатқаны жөнінде экологтар дабыл қаққан еді. Енді зауыт жабық типтегі қондырғыларды іске қосу туралы зиянды заттардың атмосфераға таралуын барынша азайтпақ. Екі кезеңмен жүзеге асырылған жоба аясында механикалық құрғату ғимараты, сорғы станциялары мен ағынды суларды игеру резервуарлары салынды. Қоршаған ортаға тарайтын жағымсыз иістердің көзі саналатын ашық бассейндер демонтаждалып, апаттық қамбаның беті аспалы құрылыммен жабылды. Енді өндіріске пайдаланылған су механикалық сүзгілерге өткізіліп, зауыттың булану алаңына жіберіледі. Жоба осы заманғы ең озық технологияға негізделген. Жобамызға қажетті маңызды құрылғылардың басым бөлігі әлем бойынша тазарту құрылғыларын даярлаудан көшбасшы болып есептелетін Германия, Бельгия, Россия сияқты елдерден алып келінді. Бүгінгі күні жобамызға келіп қондырылған құрылғылардың барлығы тұрақты жұмыс атқарып, жақсы сапалы нәтиже көрсетуде. Жаңа технология іске қосылғалы өндіріске пайдаланған суды тазарту көлемі екі есеге өсті. Қазір мұнда сағатта 1000 текше метрге дейін қалдық су тазалауға сондай-ақ айына орта есеппен 12000 текше метр мұнай шламын өңдеуге мүмкіндік бар. Жоба қосылғаннан кейін мұнай қалдығынан тазарту тиімділігі 98%-ға дейін көтерілді. Қоқыс тазарту тиімділігі 96%-ға дейін жетті. Соның салдарынан зауыттың булану алаңына жіберетін судың тазалығы жобалық көрсеткіштерге жетті. Төрт мәрте сүгіде өтетін қалдық судың құрамы айтарлықтай жақсарып, экологиялық талаптарға толық жауап береді. Қазірдің өзінде зауыттың ағынды сулар жиналатын жасанды көлге қазүйректер қона бастаған. Арыстанбек Кенжебек, Байзақов, Жандос Рахметуллин, 24 KZ, Атырау.